Олық мерекені бала бақшадан атап өтудегі басты мақсат өскелен ұрпақ арасындағы салт-дәстүрді дәріптеу. Осы орайда қаламыздағы номер 32-ші және номер 54-ші бала бақшаларда ұлыстың ұлы күніне орай іс-шаралар легі өтті. Толыра қалдағы бейне материалда. Наурыз жыл басы, табиғат ана гүлденіп, құлпырар кезі. Сондықтан бұл мерекені үлкендер мен қатар балғындар да асыға күтері анық. Мереке аясында нөмір 32-ші сәбилер бала бақшасының бүлдіршіндеріне өнегелі ауылаты сайыс ұйымдастырылды. Бүгінгі күнде біз балаларға қазақтың ұлттық салт дәстүрі, одан кейін қазақтың ұлттық тағамы, қазақтың ұлттық киімі, одан кейін тәлім тәрбие берер ретінде үлкен ақ жаулықты аналарымыздың ақ тілегі, төрде отырған аталарымыздың батасы, осының бәрі ертеңгі өсер ұрпаққа тәлім тәрбие ретінде одан кейін балаларымыз көзбен көріп, құлағымен естіп, аузымен жеп, ертеңгі күнде өскенді айтып жүретінде есте қалар ертегілік деп айтқым келеді. Сонымен қатар нөмір 54-ші сәбилер бақшасында өнегелі бала өнегелі ана атты отбасылық сайыс өтті. Онда ана мен бала салт-дәстүрімізге негізделген көріністерді қойып, ұлттық ойындар ойнап бақсынасты. Бізді өзіміздік бала кезімізден бастап, ата әжелеріміз осы салт-дәстүрге үйреткен. Сол бізді міне өз балаларымызға сол салт-дәстүрді көрсетіп, білгізіп отырғанымыз. Осылайша тәрбиешілер мен атаналар бірігіп қазақ халқының ұлттық болмысын дәріптеді. Ал бүлдіршіндер мейрамның сәнді де мәнді өту үшін әсем ән айтып мың бұралған би биледі. Қымбат Садық, Арман Якупов, Ертіс Ақпарат.